Хумар Сакенулы, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Қазір кезде кісілер бір-біріне қарызға ақша береді, немесе басқа да заттарды береді. Осындай жағдайларда бір-біріне қолхат жазып береді. Жалпы осы қолхатты қалай дұрыс жазу керек? Ертең қандай да бір мәселе туындамас үшін, жаңаға берген ақшаңды дұрыс қайтарып алу үшін қалай жазу керек? Осының бір заң бойынша белгіленген тәртібі бар ма? Өте дұрыс сұрақ. Өте жиі кездесетін сұрақ қазір біздің практикамызда. Бүгінде адамдар ақшалай қаражатты бір-біріне қарызға жиі береді. Сонымен қатар бұл процедура көбінесе борышкер несие берушіге қолхат беретіндігінен туындайды. Қолхатта борышкер өзінің тегін, атын және әкесінің атын бар болса, көрсетеді. Оның сомасын цифрмен, не жазумен, сондай-ақ қарызын қайтару мерзімін көрсетеді. Әлгі қолхатта осы тәртіп болу керек. Бұл процедура жеңілдетілген қарыз нысаны деп аталады. Бұл ретте Қазақстан Республикасының Азаматтық кодексінің 176 бабының 2 бөлігі қарыз шарттық қолхат болған кезде тиісті жазбаша нысанда жасаған деп танылады. Осылайша қолхат қарыз шартының жазбаша дәлелі болып табылады. Бұл ретте қолхат оны ұстаушыға мерзім өткен борышты өндіріп алу үшін сотқа жүгінуге құқық беретін болып танылады. Қолхатты дұрыс жазу ең маңызды факторлардың бірі. Бұл құжатты дайындаудың бірнеше ережелері бар. Сол ережелеріне тоқтала кетейін. Қолхат компьютер немесе принтерді қолданбай қолмен жасалу керек. Ал менің практикамда бол деген кейбіреу компьютермен жазады, немесе принтер қолданып, сондай бір-бірінен қолхат алып атады. Бұндай қолхаттар өкінішке орай жарамсыз болып табылады. Қолхатты өз қолымен қаламсаппен жазу керек. Ақша қаражатын беру күнін жазу керек. Және қарызды қайтару күнін көрсету керек. Күн форматын келесіде көрсеткен дұрыс. Мысалы, сан мен күн түзбе, қай күні сан мен жазу керек. Мысалы, мен бүгін 25-ші қазан болса, 25-ші деп жазу керек. Қазан деген айын сөзбен жазу керек. Жылды цифрмен жазу керек. Төрт цифрмен жазу керек. 2021 жыл деп. Төрт цифрды жазу керек. 2021 деп. Көрдіңіз бе тәртібі қандай? Тек 21 деп жазуға болмайды. Олай жазуға болмайды. Қарыз алушы мен берушінің арасында толық мәліметтер жазылу керек. Оның ішінде тегі, аты, әкесінің аты, төлқұжат деректері, тіркелген және нақты тұратын мекен жайы. Қай жерде нақты тұрады, тіркелген жері. Орысшада прописка дейді ғой. Прописка болған жер анықтап, соны көрсету керек. Қарыз сомасы. Сізден мысалы 100 мың алса, қарыз сомасы сандық мәнде де, сандық 100 мың, және ол жазумен де жазылу керек. Жақшаның ішіне алу керек 100 мың теңге деп. Ал құжат екі тарапында жеке қолдарымен және олардың түсіндірілімен расталады. Енді қол қойылады. Әлгі алушы мен берушінің арасын екеуінде қол қойылады да, жандарына түсіндірілме деген ол толық өзінің аты, тегі және әкесінің аты жазылады. Аудару кезінде сіз екі куәгерді шақыра аласыз. Екі куәгерді ақша берер кезде шақырып алып, олар туралы мәліметтер қолхатта көрсетіледі. Қарыздың сомасы жаңа қолхатта міндетті түрде көрсетілу керек пе? Шартты қарыз сомасы міндетті түрде көрсетілу керек. Әлгі жоғарыда мен айтып кеттім ғой. Ол міне сәтсіздік болдырмау үшін сома жазбаша жазылғаны дұрыс. Кейбір ақша берген кезде жазбаша жазбайды. Цифрмен жаза береді. Мысалы, мен сізге 100 мың теңге деп айттым ғой. Мысалы, 100 мың теңге болса, цифрмен 100 мың деп жазып, тағы қайталайын, жақсаның ішіне 100 мың теңге деп жазу керек. Көрсет. Сол қолхатта. Соманы енді жазбай кетсе, жазбамен, ол құжат жарамсыз деп есептемейді. Есептеледі жарамсыз болғанда. Бірақ тәртіп сондай. Әлгі жазумен жазу керек. Ал енді азаматтардың арасында қарызды недәуір бөлігі шетел валютасымен беріледі. Мысалы, Қазақстан Республикасы Азаматтық кодексінің 282 бабына сәйкес, Қазақстан Республикасының аумағында ақшалай міндеттемелер теңгемен көрсетілуге тиіс дейді.
Оның барлықтың жүйгізесі түрі қазы барлық тенгемен көрсетіледі. Сондықтан... Доллармен берсең, тенгеге ауыстырып жазу керек, е? Тенгеге ауыстырып жазу керек. Доллармен берсеңізді, бүгінгі күнгі қанша курсы. Сол бағамен қолқатқа жазу керек. Мен сондай соммада, сондай тенге бердім деген. Сондықтан мәмілені жарамсыз деп міне тануды, бұл бозбау үшін, мәмілені берген қолқатты жарамсыз танымау үшін бұл бәр жасалып отыр ғой. Немесе қолқатта қайтару мерзімін белгіленбесе, мысалы, кейбір мерзімін белгілемейді ғой, сіз менің ақшамды бір айдың осындай уақытқа дейін, мысалы, 25-ші бүгін қазанда алсақ, сен менің ақшамды бірінші қаңтарға дейін қайтарып бер деп егер оны көрсетпесе, мен тағы оның да бір тәртібі бар. Онда міне қарыз беруші бұл туралы талап қойған күннен оның баста 30 күн ішінде қарыз алушыға қайтаруы тиіс. Шартты қарыз алушы қарызды біртіндеп, егер біртіндеп бөліп-бөліп қайтаратын болады ғой, белгілі мүмкін. Ол өзі ана қолқатта көрсетілуі тиіс. Алған ақшаны мысалы мен бөліп-бөліп берейін деп айтады. Ал егер бөліп-бөліпсіз бере алмай бұл қарызды егер осы шартты бұзсаңыз, міне тағы бір оның тәртібі бар. Міне бұл жағдайда төлемдердің мерзімі мен мөлшерін анықтау қажет. Біз алдында айтып кеттік қой, сіз тағы оған айтасыз, сіз неге бере алмадыңыз, уақытында неге бермедіңіз, ақшаны неге қайтармадыңыз деген жағдайда қарыз алушы кезекті соманы қайтару үшін белгіленген мерзімді бұзған жағдайда қарыз беруші қарыз нысанының қалған бөлігін мерзімнен бұрын қайтаруды талап етуге құқылы дейді. Ал бұл жағдайда егер уақытында бермеген жағдайда міне бұл үшін айыппұлдар. Айыппұл деген мына тұрақсыздық дейді. Сосын немесе айыппұл, немесе өсіппұл дейді. Өсіппұл деген пеня деген бар ғой. Ол да жүруі мүмкін. Өсіппұл, айыппұл дегенді қолхатта көрсету керек пе? Көрсету керек. Қолхатта егер толық көрсетілмесе, ақша берген кезде көп біле бермейді оны. Қай уақытта оны қолдануға болатын, ол өзі қолхатта жазсаңыз артық болмайды. Ол жазылуы керек. Көбінесе иә нотариуске барған кезде оны халық ескеріп отырады, оны әлгі нотариустер ақыл беріп осылай сол шартта ол көрсетіледі айыппұл. Енді бұның мысалы мерзімі өткен әрбір күн үшін борышкер шарттың талаптары бойынша борыштың төленбеген бөлігінің белгілі пайызын төлеуге міндеттенеді. Ал борышкер неғұрлым уақыт өткізген сайын тұрақсыздық айыбының мөлшері соғұрлым көп болады уақытын қайтармаған сайын. А бұны кім белгілейді жаңағы пайызын? Пайызын міне мында бар заңда, міне бірақ жазылған, міне көрдіңіздер, бірақ бұл сома шексіз көп болуы мүмкін емес дейді. Міне іс жүзінде соттар негізгі міндеттеменің мөлшерін аспайтын тұрақсыздықтың айыбын өндіріп алады. Сіз мысалы 100 мың берсеңіз, 100 мыңнан сіз жоғары енді көп бере алмайсыз ғой. Содан төмендеу болады да. Қолхатты жай ғана жазып бере салса, бұл сотта қабылдана ма құжат ретінде, әлде міндетті түрде нотариусқа бару керек пе? Қолхатты үйде жазсаңыз да, нотариуске барып жазырсаңыз да шартты ретінде, ол өз еркіңіз. Бірақ екеуі де заңды мағынасы бар. Нотариус тек мәліменің арасында болған және ол құжатта көрсетілген шартты жасалғанын куәландырады. Бір-бірінің араңызда болған ол куәландырады, екеулердің араңызда шарт болған куәландырады. Ал заңды түрде қарыз нотариалды куәландыру қажет емес. Енді қарапайым жазбаша және нотариалды куәландырған келісімшарт арасында айтарлықтар айырмашылық жоқ. Алайда нотариалды куәландыру бірнеше артықтарын ескерейік. Практика жайында қарап қалдық, үш аспектісі бар екен оның. Міне нотариалдық, міне нотариустың өзі қарыз шартының мәтінін жасайды. Мен сіз жоғарыда сұрақ қойдыңыз ғой. Енді ол нотариус жоғарғы білімі бар азамат, күнделікті жағдайда бұндайлармен жиі кездесіп жүр, заңды жақсы біледі. Соған сүйене әлгі мәтінін өзі жасайды, көрдіңіз бе? Ол мәтін жасаған кезде ол тараптардың екі жігерін алдын ала анықтайды. Сондықтан сіздің уақытыңыз үнемделеді. Ол бір нотариусте шарттың бір данасы сақталады. Сіз қолхатыңызды жоғалтып алуыңыз да мүмкін. Ал нотариусте көрдіңіз бе, бір данасы сақталады. Өз данасы жоғалған жағдайда талаптардың әрқайсысы оның толық нұсқасын ала аласыз. Сосын нотариус әлгі шарт жасаған кезде сот бұйрығы негізінде қарызды өндіріп алу мүмкіндігі
бұл талап қой ісін жүргізуге қарағанда әлде қазе жеңіл және мемлекеттік баж бойынша шығындарды үнемдеуге мүмкіндік береді. Енді жалпы ереже бойынша қарыз шарты ақша мен заттарды беру кезінде жасалған болып есептеледі. Басында сіз айтып кеттіңіз, ақшадай, заттай беріп атады деп. Көбінесе тараптар екі жақтан қол қоюмен қатар ақшаны бір-біріне берер де қойылады. Мысалы, сізге қол қатты жаздыңыз ба? Ақшаны береді. Ал шартта немесе қол қатты қарыз алу үшін шартта қол қатты қол қою кезінде ақша алғанын көрсетілгеніне көз жеткізу керек. Бергеніне көз жеткізу керек. Сіз әлгі ақшаны бергенін алу керек, ол ақшаны дұрсап санап алу керек сіздің көзіңізше. Сонда сіздің көзіңіз жетеді ол ақшаны алғаны. Ал ақшаны беру фактісі шартта нақты көрсетілмесе, шартта сіз ақшаны бергенді нақты көрсетпесеңіз, ол ақшаны алды деп көрсетпесеңіз, санасыз енді болады ғой, борыш алғандар, қарыз алғандар. Ол онда олардың қарызын санын алмағандығы туралы мәлімдеуге мүмкіндік береді. Оларға ертең ол тайып кетеді одан. Айтуы мүмкін, жоқ. Мен ана қол қатты бердім, жазып, бірақ ақшаны алған жоқпын дейді. Сондықтан да оған қол қатты, оның ақшаны міне менің осы қол қат жазған уақытта ақшаны түгелімен міне санап бердім, ол санап алды деп көрсеткен дұрыс болады.